праздником вас, дорогие земляки, с новосельем, қоныстарыңыз құтты болсын. Желтоқсан айы жақсы жаңалықтармен басталды. Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күніне орай Семей қаласында 54 отбасы қоныс тойын тойлады. Толығырақ біздің бейнематериалда. Қарағайлы ықшам ауданда орналасқан 9 қабатты жаңа үйдің кілттерін қала әкімі Ермак Сәлимов табыс етті. Көп балалы және аз қамтылған отбасылар мен ата-анасының қарауынсыз қалған балалар қоныс тойын тойлауда. Нам выпала большая честь. Біздің еліміз қысқа мерзім ішінде ұлт көшбасшысының көреген әрі дана басшылығының арқасында үлкен өзгеріске ұшырап, талай жетістіктердің куәсі болды. Бүкіл ел сияқты біздің сүйікті Семейімізде дамып келеді. Оның жарқын айғағы Қарағайлы заманауи ықшам ауданы. Онда біз кезекті рет жаңа пәтерлердің кілттерін табыстаймыз. Сіздерді қымбатты жерлестер, жаңа қоныс тойларыңызбен құттықтаймыз. Жаңа қоныстанушыларда қуанышты жасырмайды. Жәмила Қалиева, 5 баланың көп балалы анасы, соқпағы көп өмірдегі тағдырдың тосын жағдайларына байланысты, оның жұбайы қызметке қабілетсіз болды. Шамамен 10 жыл бойы отбасы кезекте тұрды. Ал енді осы қуанышты күні жаңа пәтердің кілтіне ие болды. В очереди стояла здесь. Кезекте 10 жылдан астам уақыт тұрдым. Бүгін 4 бөлмелі пәтер алдым. Өте қуаныштымыз. Мені балабақша жақын жерде орналасқан үйдің кілті берілгені қуантады. Мен енді баламды балабақшаға ешқандай қиындықсыз апарамын. Жұмыспен қамту орталығына рахмет. Осы жылы еңбек бағдарламасы бойынша бізді аспаздық мамандығына тегін оқытады. Жалпы ағымдағы жылдың соңына дейін тек Семей қаласында 252 отбасы жаңа қоныс тойын тойламақ. Оның ішінде көп балалы отбасыларға арналған 125 пәтер, балалар үйінің тәрбиеленушілеріне арналған 51 пәтер және халықтың әлеуметтік осал топтарына арналған 76 пәтер бар.